Бәріңізге ассаламу алейкум. Сіздермен керек арнасы. Парацетамол қауіпті препарат па? Видео басталмай тұрып, лайк басып, достарыңызбен бөлісіп, өз пікіріңізді қалдыра кетіңіздер. Соңғы 16 жылда әлемде парацетамолды мөлшерден асыра пайдаланғаннан бауыры мен бас миын зақымда болған 161 жағдай тіркелген. Сондай-ақ жүздеген адам диализбен тыныс алу аппаратына қосылуға мәжбүр болған. Кей жағдайларда парацетамолды дұрыс ішпеу науқастардың өліміне де себеп болыпты. Осы жайларды електен өткізе келе, парацетамол жайлы толық мәлімет беруді жөн көрдік. Оны өте көп ішетін елдер. Парацетамол қабынуға қарсы әсері бар, температура мен ауырсынуды басатын ең көп таралған анальгетиктердің бірі. Ол дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ең маңызды аса қажетті дәрілік заттар тізіміне енген. Алайда парацетамолдың бағасы арзан және кез келген дәріханадан кездесетіндіктен оны дәрігермен кеңеспей-ақ көп мөлшерде ішіп қоятындар бар. Көпшілік суық дегенде, жөтеліп тұмауратқанда өз бетінше емделеді. Мұндайда антипиретикалық және суыққа қарсы препараттардың дозасы мен үйлесімділігін сақтамайды. Ең қауіптісі көбіне күрделі препараттарды температураны төмендететін дәрілермен бірге қабылдай береді. Қазір әлем дәрі-дәрмекті шамадан тыс қабылдау дағдарысына тап болғандай. Тек Америка Құрама Штаттарының өзінде жыл сайын 40 мың тоннаға дейін парацетамол сатып алынады. Бір адамға шамамен 298 парацетамол таблеткасы шығады. Ал орташа американдық бір жылда рецепт бойынша дәрі-дәрмекке $1200 шамасында ақша жұмсайды деп жазады. Ал Ұлыбританияда 65 жастан асқан әрбір 10 қарт адамның біреуі апта сайын 8 түрлі дәрі қабылдайды. Италияда кез келген дәрілік препарат дәрігердің рұқсатымен ғана беріледі. Онда теледидарлық жарнамада дәрі-дәрмектер бой көрсетпейді екен. Тәуліктік мөлшері қанша? Ал бізде өкінішке орай дәріханаларда сатушылар, фармацевттер, провизорлар аллергия, мұрынның бітелуі, диарея, температураның көтерілуі сияқты жағдайларда дәрігерге жол сілтеудің орнына өзінде бар дәріні алуға үгіттейді. Қазақстан азаматтары парацетамол, цитрамон, аспирин секілді препараттарды өте көп сатып алатыны анықталған. Рецептурасыз босатуға рұқсат етілген дәрі-дәрмектерді бұқаралық ақпарат құралдары да жиі жарнамалайды. Олардың арасында қызуды түсіретін, ауырсынуды басатын, яғни құрамында анальгетик парацетамол дәрілері бар. Сондықтан көпшілік оларды қауіпсіз деп ойлайды. Біздің елде парацетамолдың рұқсат етілген ең жоғарғы тәуліктік дозасы 4 грамм немесе 8 таблетка. Бұл мөлшерден асса, бауырды бүлдірдім дей беріңіз. Парацетамол ішкеннен бас миы зақымдалып, бауыры іріп, бүйрегі істемей қалыпты дейтін деректер дәрінің мөлшерін тым асырып жіберу себептерінен болатынын жоғарыда айттық. Парацетамол жүкті және бала емізетін аналар үшін де қауіпті. Ол жас баланың ағзасына қанмен де, омырау сүтімен де беріледі. Және баланың бауырына, бүйрегіне, асқазан ішек жолдарына зақым келтіруі мүмкін. Сондықтан парацетамолмен өздігінен емделуге болмайды. Егер сізге ақпарат ұнаған болса, бағалап, өз пікіріңізді қалдыра кетіңіздер. Денсаулығыңыз мықты болсын.